Армақмат көрімен, біз дәл қазір әлемдегі ең ірі уран компаниясына келдік. 2009 жылдан бері бұл мекеме табиғи уран өндіру бойынша әлемде көшбасшы атанды. Мұнда бала күнінен атақты футболист болуды армандап, бүгінде ата жолын жалғастырған мұнайшы, күрт ұлтының өкілі Анвар Надиров қызмет етеді. Жүріңіздер, бірге танысамыз. Қош көрдік. Саламатсызба. Біз Қазақстан ұлттық телеарнасы, Абай телеарнасы, Астанадан келіп тұрмыз. Гаврина есімі. Тізімде бар болуымыз керек біз. Да, вы есть в списках, можете проходить, пожалуйста. Рұқсат қой. Жақсы, көп рахмет, сізге сәт. Ал, кеттік. Арнайы рұқсатнаманы алдық. Енді кейіпкерімізден жүздесудің сәті мінекей туып отыр. Анвар мырза бізді күтіп тұр. Қош келдіңіздер, Алла ханым. Таңыз қалай? Шүкір Құдай деп. Бәрі жақсы ма, жұмыстарыңыз қалай жүріп жатыр? Шүкір Құдай деп, ақындар қазір бәрін көрсетем, қалай болып жатыр, қалай не жұмыс істейміз. Иә, енді жұмыс кестеңіз тым қауырт, жұмыс көп. Себебі мына кәсіпорын стратегиялық маңызы бар нысан. Осы жұмыс барысы туралы айтып өтсеңіз өзіңіз. Қашаннан бері істейсіз, қазір басшылық қызметтесіз? Мен 2014 жылы сентябрь айынан осы күніге дейін осы Олков геология компаниясында жұмыс істеймін. Оның алдында Қор мұнай компанияда жұмыс істедім. Ол Қызылорданың ар жағында, зертханада. Сол енді Олков геологияға келіп, специалист болып, енді служба производственного обеспечения соның руководителін болып жұмыс істедім. Оо, шіркін-ай. Былайша айтсақ, енді өте бір маңызы бар сала ғой, мұнай саласы. Өзіңіздің келуге деген үлесін қосқан сіздің атаңыз екен. Атаңыз өзіміздің елімізге ата әйгілі, иә, еңбек сіңірген азамат. Өзі мұнайшы болған екен, академик. Иә, иә. Сол кісінің ықпалы болған шығар, иә, мына мұнай саласына келуіңіз. Негізі бұрын мен арманым мен футболист деп болам дедім ғой. Иә. Сол енді Надир Каримовичқа қарап, сол жоқ, мұнай компанияда жұмыс істеу керекпін. Мен Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде оқыдым, Шымкент қаласында. Бұрын Қазақ химико-технологический институт болған. Соның ішінде мамандығым мұнай мен және газ болған. Студенттік кіші ассамблеяның төрағасы болдым. И Надир Каримович сол кезде келіп тұрды бізге. Соны Надировский чтение болған. Атам айтқан, сен енді мұнайшысы боласың ба, или футбол допты тегіп жібересің ба? Соған айттым, мен мейлі нефтяник боламын. Сол университет бітіргеннен кейін Қор мұнай компаниясында зертханада бүкіл мұнайдың анализдерді тексеріп, сол жақта жұмыс істедім мен. Енді жас болсаңыз да бас болып жүрген азаматтардың бірісіз ғой. Ұжым үлкен бе? Иә, үлкен. Қарамағыңызда қанша адам істейді? 213 адам. 213 адам. Енді 213 адамның ішінде бір 20-25-30 адам неде жүреді, командировкада, кім біреу отпускта, декретный отпускта. Дәл осы уақытта қазір 178 адам тұрғын бар. Енді әріптестеріңіз демалысқа барып тұрады деп айтып қалдыңыз. Өзіңізше енді осы жылға демалысты қайда жоспарлап жатырсыз? Жалпы қалай өткізесіз әдетте бос уақытыңызды? Мен ешқаяққа бармаймын. Шын айтсам, енді Египет, Түркияға, мысалы Таиланд, ондай не республикаға бармаймын. Мен осы біздің Қазақстанға қарап, мысалы Алакөл бар, Қапшағай бар, көп демалыстың жері бар. Біздің осы Қазақстан республикасының жері ол алтын, оны білу керек. Мен осы жерде демаламын, осы біздің Қазақстанымызда. Жұмыстарыңызбен танысуға мүмкіндік бар екен. Жұмысыңызбен де, иә? Иә, қош келдіңіз. 75 жылдық тарихы бар Волков геология кәсіпорны. Сонау кеңес одағы кезінен ел экономикасының қомақты табыс көзі. 1948 жылы Волков экспедициясы КСРО геология министрлігі жанынан Қазақстан аумағында уран кеніштерін іздеп табу және барлау мақсатында құрылған. Қазіргі таңда уран өндірісінде республикамызды әлемдік көшбасшылыққа шығаратын жоспарларды орындауда бұл бірегей кәсіпорынға үлкен міндет жүктелгені рас. Еңбек пен бақыт егіз деп білетін кейіпкеріміз дүние жүзіндегі уранның тең жартысын өндіретін еліміздегі ең табысты компанияда жұмыс істейтінін мақтаныш етеді. Ол бұл мекемеге табанды еңбегінің нәтижесімен сатылап жетті. Иә, адам өз несібесін еңбектен ғана тапса керек. Кіруге рұқсат па? Саламатсыз ба? Саламатсыз. Саламатсыз.
Biz şimdi Anwar Mirza men osı 3 yıl oldu tanışkanımızga. Osı kasporunda birge jumış jasaymız. Bu kişi tek qana jaqsı qırman, jaqsı uyumdaştırushy retinde, adamgerchiligi jağınan da jaqsı orator retinde de özüm jaqsı tanıymın. Bu kişi köpçülük jinalgan kezde de ujumnıñ arasında da jaqsı söz söyleyip qazaq tilin jetik biledi, orıs tilinde de jetik söyleydi. Сондықтан бұл кісі... Мақтаулы деп жатыр. Мен жеке тек қана өзім жақсы қырынан танимын бұл кісіні. Біздің жұмысымыз геологияға қатысты. Жұмысымыздың басшылығы жобалаудан, геологиялық сол жобаларды іске асырудан, сол геологиялық барлау жұмыстарының нәтижесінде пайдалы қазба қорын есептеп, соларды мемлекетке балансқа қоюдан барлығы біздің қолымыздан өтеді. Әнуар Әзімбайұлы мен таныстығым 2021 жылы тамыз айында болды. Мен сол кезде осы филиалға геологиялық партия басшысы болып жұмысқа орналасқан едім. Әрқашанда біздің жұмысымыз оқысының жұмысымен қоян-қолтық аралас болғандықтан артыда жабдықтар қажет болып қалады. Сондай кезде жаңа бір Әзімбайұлына айтамыз. Бізге осындай жағдай керек болып жатыр. Сіз уақытында бізге көмектесіп жіберіңіз деп, сонда уақытында барлығын тиянақты істеуге тырысады. Енді Әнуар Мырза өз алдына бір басшы. Сіз де басшысыз. Басшылық қызметтегі азаматтардың бойында қандай қасиеттер болу керек деп ойлайсыз? Басшылық қызметтегі азаматтардың бойында біріншіден шешім қабылдау кезінде жауапкершілікті өзінің мойнына ала білу ең басты қасиет деп есептеймін. Және де мынау адамдармен қарым-қатынас кезінде өзін еркін сезініп, сол кісінің ойын түсініп, істі бұған ашылып айта болатындай болу және де соны түсіне біліп, соған жағдай жасап, соны шешуге тырысу керек деп ойлаймын. Мұндай қасиеттер менің әріптесім Әнуардың бойында бар деп есептеймін. Тек қана жақсы жағынан танимыз. Осы саланың қиын тұсы қайсысы? Әр саласында өзінің қиындығы бар ғой. Мен өз жұмысымда қиындық бар, Әнуардың жұмысында өз қиындығы бар. Біз енді Әнуар Мырзаны дәл енді осы салаға тікелей қатысы бар азамат, өзінің еңбекқорлығымен, жұмысқа қызметке деген адалдығымен көзге түскен өз ортасында. Алғашқы таныстық есіңізде ме? Иә, жұмыс бабымен танысқанбыз. Сол кезде танысып, Шымкенттен екенін айтып, мен де Шымкенттен екенін айтып. Бірден жерлеспіз деп татуласып отырсыздар ғой. Татуласып. Және жұмыста да бір-бірімізге көмектесіп, білмеген жерімізді бір-бірімізден сұрап, сондай. Иә. Әнуарға келгенде жауапкершілігі мол, өз жұмысын жақсы біледі. Жұмыстан бөлек спорт жағынан бар, өнер жағынан бар. Біздің әр жиындарымызда осы коллективный, корпоративный мероприятияларда өзінің тамадалығын көрсетеді. Сондай ма? Сол жерде өнерлігін көрсетеді, көреміз. Әріптесіңіз де сонда, сіз де жүргізушісіз бе? Жан-жақты жігіт. Солай ма? Иә. Сол үшін шығар жаңа ортасында сыйлы адам болып жүргені, иә? Мүмкін. Еңбегіне қарай құрмет, жасына қарай ізет деген халықтан алған кейіпкеріміз Әнуарға қарата айтсақ болады. Басшы деген аты бар емес пе? Бізге жол бастап өзі отыратын кабинетіне асықтырды. Адам баласы адам баласынан ақыл, ғылым, ар, мінез деген нәрселермен озат деген. Хакім Абайдың бұл даналығы төрдегі ілулі тұрған бейнесін көргенде еріксіз еске оралады. Міне мен кабинеттің отыратын жерім осы. Енді кішігірім кеңсе болғанымен маңызды жұмыстар атқарылатын орын десе қателеспейтін сияқтымын ғой. Дәл осы бұрыш енді мадақтау қағаздарына толы, сертификаттар қаншама көріп тұрмыз. Иә, енді грантта бар, сертификаттарым бар. Иә. Бұл кабинеттің ең абыройы көп осы грамоталар емес. Иә. Осы сурет Надир Кәрімұлы Надиров. Сіздің атаңыз ғой жаңа айтқан, иә? Академик химия ғылымдарының докторы, профессор. Бұл кісінің абыройы шынымен көп. Негізі сіз атаның баласысыз ба? Иә. Кімнің баласы деп сұрайтын еді ғой балалардан. Атаның баласысыз ба? Мен туған атам Садық болған. Бұл Садықтың кіші інісі болады. Надир Надиров. Есімі жұртшылыққа ұлттық ғылым академиясының академигі. Отандық мұнай химия ғылыми мектебінің негізін қалаушы ретінде танымал. Ізденіске толы ғылыми жетістіктермен ғылымның биік шыңына көтерілген ғалым. Мұнай химиясы, мұнай өңдеу, баламалы энергетика, мұнай геологиясы және тағы басқа салалардың дамуына сүбелі үлес қосқан жан.
Konaev'pen jumıs istegen. Konaev'tin tuğan inisi, Gılım Akademiyası'nın prezidenti. Sol kısı Chimkent'ke bir kepti de mi osu Konaev, Askar Akbeş. Sol kısını aeroportta tanıstırgan kezde aytıptı ağama. Gurev degen kala kaz Aktau deydi, Atrau. Osında munay kimya institutu var. Sol institutka barıp direktör bolıp jağı institutu kötürü gerek. Makul de çarayt endi baram dep. O kısı soyağa barıp jağı biraz soyaqta istedi. Gurev'te keyin главный ученый секретар президиум академия наук тікелей Аскар Ахмеш Қонаевтың сол кісімен істеген. Қазақстанның ғылыми экономикалық әлеуетін арттыру жолында еңбек етіп, еліміздегі ұлтаралық келісім мен татулықты нығайтуға зор үлес қосқан Надир Каримұлының есімі отандық ғылым тарихында алтын әріптермен жазылды. 89 жасында өмірден өткен академиктің өзі қабырғасын нық қалаған Атырау мұнай-химия институтына бүгінде есімі берілген. Әкемнің ең кіші інісі мұнай саласындағы академик, о кезде енді жас профессор. Оксы Россияда Хабаровскте жұмыс істеді. 68 жылдары, 67 жылдары біздің мынау Қазақ химия технология институтында бір доктор жоқ. Оксы неге келмейді ма жас жазғы демалысқа? Біздің үйде, біздің үйге кеп Байдыбек адам. Сол мына жердің ректоры естіп, жаңа оксыны алып кеп Россиядан жағы оны через орталық комитет партияның соксыны тартып алып кеп бірінші мына Қазақ химия технология институтының бірінші химия ғылымы докторы, одан кейін аспирантура ашылды, сосын кеп кадрларды дайындау. Жалпы о кісі мені осы неге ғылымға жолдаған. Күрт халқының Қазақ топырағына келуі үш кезеңнен тұрады. Алғаш келген күрттер тізімінде кейіпкеріміз Анвар Әзімбайұлының ата-әжесі бар. Екінші топ 1944 жылы Грузиядан жер ауып келсе, соңғы толқын 1989-шы, 1990-шы жылдары Әзірбайжан мен Армения арасында соғыс пайда болған кезде келген. Халықаралық күрт қауымдастық федерациясының құрметті президенті болған Надир Каримұлы 1932 жылы Әзірбайжан КСР Нахичеван ауданында дүниеге келген. 1937 жылы туыстары және отбасымен бірге еліміздің Жамбыл облысына жер аударылды және 1956 жылға дейін арнайы тіркеуде болады. Кеңес одағы ыдырағаннан кейін 1993 жылы жаппай саяси қуғын сүргін құрбандарын ақтау туралы Қазақстан заңына сәйкес ол саяси қуғын сүргін құрбаны деп танылып ақталады. 1937 жылда Нахачеван қаласында, Әзербайжан республикасында қиын қыстау күндерде бүкіл сол кезде күрттерді Қазақстан республикасына аударып алып келген. Қазақтың кең даласында не жер жоқ, не үй жоқ, бір шеттен нан да жоқ. Сол кезде вот қазақтар сол күрттерді қабылдаған, қолыштарын берген. Қалай қазақтар бізді қабылдады, осы бүкіл әлемде ондай жоқ болған тұғын. Әке шешемнің айтуы бойынша да өзім енді ол кезде Нахичеван, мына Әзірбайжан республикасынан вагонға артып Тараз қаласы, ол кезде Мирзаян қаласы дейтін, сол Таразға келіп Қаратау, қазір Қаратау қаласы дейді, ол кезде поселок Чолақтау дейтін. Сол жерде біразы ар жағында Қасқабұлақ ауылында, біз неде Қаратау подхоз деген сол ауылда мен сол Қаратауда туып 60-шы жылдары оңтүстік Қазақстан облысы Байдыбек ауданына біз көшіп келдік. Нағаштарымыз бәріміз неде қазір сол Қаратауда тұрады, Қасқабұлақ Жамбыл облысында. 1937 жылы Берия мен Сталин берген приказымен бұл жерге депортация жасалған. Оларға келіп жандармерия сізге 14 сағат береміз, ең керегін бәрін жинап дайындалыңыздар, сендер көшіп кетесіңдер. Қай жерге, не үшін, ешнәрсе айтқан жоқ оларға. Пойыздың товарный вагонға мінгізіп бір ай ма сондай олар қараша айында Шымкент қаласы, Тараз қаласы, Алматы қаласына көшіп кеткен, депортация жасап. Бұл жерге келген кезінде қыс болған, қар болған, ауа райы салқын болған, ешқандай үй, ешқандай жағдай болған жоқ оларда. Сол кезде қазақ халқы оларға, әр отбасы оларға үй берген, көмек берген, тамақ берген. Негізгі күрд тілі ол фарси тілге жатады. Күрділер көп уақыт болды Әзербайжанда тұрғанда, олар түрік тілін білген.
Қазақстанда көшкен кезінде олар қазақтармен сөйлеген кезінде бір тіл тапты. Құсас сөздер бар. Вақт өткен соң олар тілді үйретті, дәстүрлерін бәрін үйретіп кетті. Туған жерді құрметтей білу парыз. Ағаш та топырағынан, тамырынан нәр алады. Сол арқылы жайқалады, мәуелі бәйтерекке айналады. Сол секілді өзінің туған жерін сүйе білген адамды, оның жапырақ жайғанын қалап сол үшін еңбек етеді. Бәйдібек ауданда 22-ші төмен партиес Боралдай ауылда тулдым 1989 жылда. Сол 1993 жылда Шымкент қаласына сол кезде қошып келдік. Бала кезімде менің әскермен Қуаныш аты екі жақын досым болды. Олар мен үйімге келіп тұратын, мен де олардың үйіне баратын. Біз барлық уақытта бірге жүрдік. Әр қашан қазақ тілінде сөйлесу қиындық тұтырған жоқ. Бірақ біз орыс мектебінде оқыдық. Тағдыры ортақ, отаны бір, Нәдіров Тіреулеті, күрттер депортациясының бірінші легімен 1937 жылы Қазақстанға келінген еді. Ұрпақтары бүгінде еліміздегі күрттердің бетке ұстарлары, іргелі әулетке айналып өсіп өніп отыр. Барға тасымайды, жоққа жасымады. Көңіл кең болса, үйдің тарлығы білінбес деген Анвар Надиров бізді шаңырағына қонаққа шақырды. Ал Анвар Мырза, үйіңізге келдік, шаңырағыңыз, кішігірім шаңырақ, иә? Екі қызыңыз бар екен оның да. Мінекей, біз көріп жатырмыз. Әп әдемі, сіп сүйкімді қыздар, үлкені, кішісі. Одан басқа, дастархан басында кімдер бар? Бұл деген ханым. Есімі ханым, иә? Үлкен ағаның әйелі. Сол мынау деген Азим. Атаңыздың атынан, иә, қойылған. Атасының, иә. Бұл деген футболист. Сіздің арманыңыз кезінде футболист болу еді ғой, енді мінекей. Шеттен тұру мағында құсайды. Қазақстан құрама командасында бұйырса футбол ойнаймын дейді. Бұйырса, иә, көреміз, иә, экрандардан. Иә. Ең осы біздің фамилиямыздың Надировтың ең кішкентайы осы аты Амир. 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 Амирсің ба сен? Ха? Ең кішкентай, иә, әулеттің ең кішкентайы ма? Кішкентай деп айтамын. Кенжесі, еркесі бір жағынан. Және келіншегіңіз? Бұл Зарина деген ханым, ханшайым Зарина. Бұрын Ресейде тұрған. Солай ма? Сол мына кісімен қалай таныстың деп айтпаймын ба? Айтыңыз, бізге қызық. Инстаграмға кірдім. Инстаграм сол кісі дейді ғой. Иә. Инстаграмға кіріп, енді әкешелеріме айттым мен, енді көпсі қыздармен сөйлеспейм болды, маған ешқандай отношение керек емес. От баяғы заман сияқты да, мен егер қызман ұнаса болды, мен қарамайым, мен үйленемін. Интернетке кіріп, қыздың түріне қарап, вроде бі әдден, енді мен бірінші сұрағым, сен университет бітірдің ба, бірден сеге түстің ба? Я дейді, мен финансист бұғалтырмын. Қаршы дедім, әкешшілерге көрсеттім, мұнан сүйретті. Я дейді, енді бізге бірге күн бер, қайтап таныстырайық біз, білу өріп біз ол күн бұл еген. Жарайды дедім, бірге күннен кейін әкешшілерім зондайды, бар дейді. Бар или барамыз ба дедім, барамыз дейді. Сол билеттер алады, енді мейім сол кезде жетпеген, қатя бір рет видеоға зондау керек едім мен. Видео болған көсе кезде WhatsApp-та. Видеоға звондамадым. Енді мен мына Волков геологияны торағасының көмекші Болат Сұлтанович Үшкеновтің көмекші болдым. Сол кезде күндіз күлкі жоқ, түнде ұйқы жоқ сол адамның қасында. Жүресің, тек жұмыс істей бересің. Сөйлесуге уақыт жоқ. Ол маған не деді? Сен сол қызды қалай танисың? Енді біздің Қазақстанымызда қыздардан не саған жетпейді ма? Жоқ, Болат Сұлтанович дедім. Маған қатты ұнайды осы қыз, мен сұраға барам. Ай, хотя бы видеомен звондап таныстырсай кішкене. Жоқ, Болат Сұлтанович, мен уже барам. Жарайды, бара бер, бірақ ертең ұнамаса Қазақстанға білмеймін қандай түрімен келесің сен. Бардым, көрдім, ұнады. Енді Қазақстанға алып келдім.
Енді қалай сіңісіп кетті ме? Үйренді ме қазақша? Енді үйренді қазақша кішкене енді үйреніп отыр, біледі. Вот скажи, как будет здравствуйте. Сәлеметсіз бе? Енді я сол қарапайым сөздерден басталады ғой. Иә. Ә, бұйырса әлі қазақша сөйлеп кетесіз судай. Бірақ енді артық сөздер болса, қазақша сөйлейміз. Түсінбейді ғой тілімізді. Бұрын әке-шешелеріміз сондай сөйлескен. Отбасы, ошақ қасының ұйқысы бола білген Анвардың жұбайы Зарина мен ағасының жары ақ жеңгесі ханымының сөзімен лебізінен әрбір іс-әрекетінен қазақтың кең көңілімен дархан пейілін анық көруге болады. Мен өзім Шымкент қаласында туылғанмын, бірақ әке-шешелерім олар облысынан, Мәйітбек ауданы, екеуі де әкем де шешем. Әкем ауылында чечендер, ирандар, күрділер, қазақтар бәрілер өмір сүрген. Анамның отбасы Абай ауылында қазақтардың арасында 55-ші жылдан бері өмір сүріп жатыр. Мен мамамның отбасы бүкіл олар қазақша таза біледі. А менің атам мұғалім болған. 12 балалар болған, бәрілердің аттары қазақша екен. Мен мамамның аты Гауһар. Гауһар, Шолпан, Жапар, Дидекүл, Маржан аттары. 12 балалар болған, ол мұғалім болған. Біз кішкентай кезінде ауылға барғанда сұрайды, сен кімнің қызысың? Апалар бізден сұрайды. Гауһардың бер кел, алма береді, құрт береді. Әзімбай ағасының ұлы Анвардың бойынан ата-баба сабақтастығындай болған. Ғылым саласының ұшқынын байқап, Кәзім Надиров мамандық таңдауда бауырының қателеспеуіне бағыт сілтесе керек. Өзі де ғалым, 100-ден астам ғылыми еңбектің авторы, Қазақстан Республикасы мемлекеттік сыйлығының иегері қазақ қызымен шаңырақ көтеріп перзент сүйеді. Кез келген шаңырақтағы береке-бірлік пен өзара түсінісу махаббаттан басталу керек дейді. Мен жаңа жұбайым қазақ. Біз студент болып жүргенде таныстық, үйлендік жағы. Сосын 90-шы жылдары осында заман өзгеріп, анау болды, мыналар. Біреулер көшті, біреулер енді қиын кезеңдер болды. Сол ситуацияда біраз көшіп кетті. А мен қайқа барам, мен балдарым. Осында әйелім қазақ, жалпы бұла предложениялар болды да. Мен түсінбейміз. Біреуіміз бұлай деді, біреуіміз әкем кетпесіндер деді да. Мен де қазақ болғым келеді да, қазақ мұ осында тұрғасын, бірақ неғып мен басқа өзге болам. Дұрыс қой, мен осында тұрам. Екі қызым қазаққа тиген, екі қызым қазір, екі күйеу балам, екеу де қазақ. Мен ойлайым, мына келешекіміз бар, құдай қаласа өте бай мемлекетпіз, мұнайдан да, ураннан да, басқадан да. Енді мен Қазақстанның келешегіне сенемін. Киелі қазақ шаңырағына уық болып қадалған өзге этнос өкілдері Қазақстан татулықтың киелі мекені деп біледі. Емен жарқын әңгіме барысында Анвар Әзімбайұлы атасы Садық Кәрімұлының Әбубәкір есімді қазақ баласын өз баласында ерекше көргенін айтты. Қиын қыстау шақта қазақ даласынан пана тауып, еңбекке араласып, жағдайы жақсарған атасы көп балалы қазақ отбасына үнемі қолдау білдіріпті. Жақын болғаны соншалықты қазақ отбасы күрд тілінде ойын еркін жеткізіп, бір шаңырақ боп араласыпты. Бүгінде сол боз баланың жұбайы Жанат апа, ұлдары Марат, Самат, Айдос, Сәбит, Лаура есімді ұрпағымен байланыстары үзілмепті. Ал бақытты шаңырақ иелері, біз сіздермен танысқанымызға өте қуаныштымыз. Шаңырақтарыңыз биік болсын, қыздарыңыз ер жетіп үлкен азамат болсын. Енді артынан ере берсін деген тілек бар ғой қазақтарда. Иә. Иә, көбейіңдер. Бұйырса, иә. Оны да біліп қалдық. Алла разы болсын. Сіз сияқты қонақтарға біз өте қуаныштымыз. Әрқашан келіп тұрыңыз бізге. Жақсы, келістік. Келістік. Ал, келесі жүздескенше. Иә, қымбат көрермен, бақыт деп бағаласаң, отбасы береке бірліктің қайнар көзі ғой шіркін. Ал бақытыңнан жаңылмай, ұлағатты ұрпақ тәрбиелесең, шаңырақтан шаттық кетпесі анық. Әулеттің ізгілікті жолын жалғастырған Анвар Әзімбайұлымен кездесу барысында біз осыған көз жеткіздік.